24 мартта мен Шолпан ауылының шыдыбысы, одыбысы, одан кейін шыдыбыс жоқ деп түскен едім. Міне, енді ауылдың әкімі кетті. Оның ішінде сол менің видеоларымда әкімнің атын ардаған жүріп жатқан шығар. Мен қуаныштымын. Мен қазақтың қызы, қазақтың жерін жақсы көретін, елін сүйетін, оны бір мен кемсіту ретінде емес, жақсы болса екен деген оймен жүргем. Енді уәли облыстың әкімі келіп осындай дайындық болған екен ауылда. Шолпан ауыл деп жарқыратып қойды менің құдамның ауылын. Іске сәт ауылдарымыз көркейе берсін. Алла тағала жастарымызға жақсылық берсін. Бұл ауыл өзі киелі ауыл, бұл ауыл өзі жаңалақшыл ауыл. Артымызда келген ұрпақтар, мен мың жасайын, ұрпақтарымыз өсіп өне берсін. Шолпан ауылы сәт сапар аман есен, өте қуаныштымын. Тіктоктастар қабыл алыңыздар. Өздеріңіздің достарыңыз, өздеріңіздің үнемі жаңалық салып жүріп отыратын стримдегілер амансыздар ма? Қандарыңыз қалай? Жақсылық тіледім.